Назарларыңызда жаңалықтар. Жол белгісінде жөндеп қараңыз. Ережені елемей машинаны тыйым салынған жерлерге тастап кететіндердің көлігі айыппұл тұрағына жаппай жіберілуде. Мәселен, бүгіннің өзінде 32 тұлпар тұраққа қаңтарылды. Работу проводить в рамках требований законодательства, четко соблюдать требования норм законодательства, вежливое, корректное обращение с гражданами. Конфликтные ситуации не вступать. О всех изменениях и обострениях ситуации сообщать дежурную часть Иртыш. Башылар кезекші қызметкерлеріне жүргізушілермен сыпайы сөйлеуді тапсырғанмен, кептелісті көбейткен көлікті көргенде аяушылық танытпауды бұйырды. Көлікті көтеріп әкететін бес бірдей портал бір мезетте көшеге шықты. Алғашқылардың бірі болып, мына қымбат тұлпар көзгеленді. Ережені елемеген ол, әп сәтте 20 000 теңгені айыппұл етіп арқалады. Вы со своим нарушением согласны? Да, да, согласен. А почему поставили здесь? Да так получилось просто. Как так получилось? Знак же видели? Ну, не заметил знак. Машины стояли, я тоже поставил на секундочку только. Тыйым салынған жерге тоқтаған көліктердің 10 шақтысы бүгін порталмен айыппұл тұрағына жөнелтілді. Кезек-кезек порталға көтеріп жатқан көліктер көпке сабақ болғандай. Арнайы белгі тұрса да жол бойына көлігін қойып, кептелістің көбеюіне себепкер болған адамдарды тәубесіне түсіріп, тәрбиелеу жұмысы Алматыда тұрақты жүргізіліп тұрмақ. Күнделікті Алматы қаласына 200 мыңнан астам көлік кіреді. Сондықтан Алматының кептеліс ұйымдастырып жатқан осы көліктер, сол көліктер Алматыға кірген кезде мына жол қоюға болмайтын жерге көліктерін қойып кетеді, жол белгілерінің астына қойып кетеді. Сол шараларды арғатай жалғастырып, дұрыс қоймаған көліктермен жұмыс істейміз бүгінгі шара. Тыйым салатын белгі қойылған жерді тұраққа айналдырған адамға 10 айлық есептік көрсеткіш есебінде айыппұл салынады. Шамамен күніне 100 шақты жүргізушіге әкімшілік хаттама толтырылғанмен талап орындалар емес. Арнайы автотұрақтың жетіспейтіндігін жүргізушілермен қатар полиция да мойындайды, бірақ талап жалпыға ортақ. Автотұрақтың саны жеткіліксіз, оны бәрі біледі. Халықтың өзі бәрі осы өзінің жеке көлігімен жүргісі келеді. Бірақ қазір мына қоғамдық көлікті дамытып жатырық, метроны дамытып жатырық, соның бәрі осыған байланысты ғой. Осы қоғамдық көлікпен халық бір шетінен жүрсін деп. Біздің енді жүргізушілер орын табам десе табады. Көбісі тұрғысы келмейді. Алайда екінші қатарға қойып кетеді, басқа жүргізушілерге кептеліс жасайды. Бір күндік түсірілім барысында 32 автокөлік көшедегі тұрағынан айыппұл тұрағына жөнелтілді. Айналасындағы адамдарды өмір сүрген ортасын сыйламай, қоғамдық қозғалысқа кедергі келтірген кеудем соқтарды жөнге салу апта соңына дейін жалғасады. Әмірболат Құсайын, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы.